Саламатсыздар. 1127 есепті бастайық. Так, АВ қабырғасының ұзындығы дейді, АВ-сы үшбұрышы периметрінің 35%-на тең дейді. Яғни АВ қабырғасын жазамыз. АВ қабырғасы АВ-сы үшбұрышының периметрінің 35%-на тең дейді. Так, периметр жазып қоямыз, көбейту 35% дейміз. Енді БС қабырғасын алайық. БС қабырғасының ұзындығы периметрдің 25%-на тең екен. Есептің берілген жазып жатырмыз. Егер АВ-сы үшбұрышының периметрі П 24 см болса, онда АС қабырғасының ұзындығын тап дейді. Ал әрмен қарай шешуі. АВ қабырғасының ұзындығын тауып алайық. Мына жерге үшбұрышсыз сақты болады. Сызбасаңыздар да болады. Өз еріктеріңіз, сызып қойсылайын. АВ-сы үшбұрышын кішірейе кетіп, АБС деп белгілеп қояйық. С қабырғасын табуымыз керек. Так, АВ қабырғасы периметрінің 35%-на тең болса, онда периметріміз біз нешеге тең? 24 па? Сол П-ның орнына 24-ті қоям. Оны 35-ті көбейтем. 35%-ді көбейткен уақытта 100% әрдайым бөлінеді сол пайызға, 35%-ға. Себебі біз пайызды санға айналдырып, кейін санға көбейту керек та. Сол үшін 24 деген санды жаздық. Көбейту 35% әрдайым 105%-ға бөлініп отырады. Сонда 24 болады да, 35-ті 100-ге бөлетін болсақ, 0,35 болады. Пайыз бен пайыз қысқарып кетеді, мына жерде пайыз жазылмайды. Міне енді санды санға көбейтеді екенбіз. Так, 24-ті 0,35-ге көбейтетін болсақ, 8,4 см шығады. Так, АВ қабырғасын таптық. Енді БС қабырғасы дәл солай. 24-ті көбейтемін 25%-ға, бөлемін 100%-ға. 24 көбейтілген 0,25, бұнымыз тең болады 6 см-ге. Міне, АВ қабырғасын және БС қабырғасын таптық. АВ 8,4-ге тең болды, мұнамыз 6-ға болды. Енді асын қалай табамыз? Асыны табу үшін жалпы периметр осы үш қабырғасының қосындысына тең. Сол формуланы қолдана отырып, біз асы қабырғасын табады екенбіз. Ал жасайық. АБ қосылған БС қосылған асы тең П. Міне, периметр үш қабырғасының ұзындықтарының қосындысына тең. Енді әрмен қарай, бұл формуланы қоршап қоямыз. Әрмен қарай АБ 8,4-ге тең болып орнына қоямыз. БС 6-ға тең. Асы бізге белгісіз, өзін қалдырған. П деген 24 см-ге тең. П деген периметр. 8,4-ге 6-ны қосамыз қанша болады? 14,4 қосу асы тең 24 болды. Қан теңдеусек шығарсамыз. Асы тең 24-тен азайтамын 14,4-ті. Мынау 14,4 теңдіктің 10 жағына өткенде таңбасы теріс минус болып өтеді. Сөйтетте асы тең болады 9,6 см-ге. Ал тауып қойдық мұны. Сонымен жауабы асы қабырғасының ұзындығы 9,6 см екен. Не шықты? Әрмен қарай 1128 есеп. 1128 есеп. Так, бұда не дейді? Бұда ауылдағы 620 үйде 80% ит бар, ал 50%-ында мысық бар. Бар екен. Ауылдағы неше үйде итте мысықта бар дейді. Табу керек. Неше үйде ит және мысық бар. Екеуі бар деген сөз. Соның неше үйде бар екенін табуымыз керек. Ал бұны табу үшін бірінші 620 үйдің 80%-дағы иттердің үйлерін санын тауып алайық. 620 көбейтеміз 80%-ға, бөлеміз 100%-ға. Алдыңғы өтілген тақырыптарда, сабақтарда мен көрсетілген сіздерге формуланы білетін болсаңыздар, сол формула қойып істеп жатырмыз бұны. Ол формуламыз мынандай еді, естеріңізде бар болатын болса, А көбейтілген П бөлінген 100% еді. Біз қазір Б-ны тауып жатырмыз да. А дегеніміз 620-ға тең, П дегеніміз 80%-ға тең, 100% итақта ойлады міне. Соны тауып жатырмыз. Яғни 620 үйде 80% ит бар болатын болса, әзір 620 үйдің қаншасында қанша үйде ит бар екен табамыз да. Сонда 620-ны көбейтемін 0,8-ге. 0,8 қақтан келді? 80-ді 100-ге бөлдім. Пайыз бен пайыз қысқарып кетеді. Мына жерде жай ғана сан қалады. 620-ны 80-ге көбейтетін болсақ, 496
ит бар екен. Так, енді 620-ның 50%-ында мысық бар екен. Сол қанша үйде бар екен табайық. 620-ны көбейтемін 0,5-ке. Бұл тең болады 310. Мысық бар. Көрініп тұрған шығар сіздерге. Мысық бар екен. Ал енді осы үйдің ішінде қанша үйде ит те және мысық та бар. Соны табу үшін біздер ең оңай жолы мына 496 мен 310-ды қосамын. Одан азайтамын 620-ны. Сонда шыққан үйде ит те бар, мысық та бар. Қосатын болсақ 806, одан 620-ны азайтатын болсақ 186 болды. Міне. 186 үйде жауабы 186 үйде ит және мысық бар. Ол шықты. Әрмен қарай 1129 есеп. Так, 1129 есеп. Банкке 5% жылдық өсіммен 5% жылдық өсіммен, яғни бір жылда 5% өсіммен 33.750.000 теңге салынды. Банкке салынған ақша бір жылдан соң неше теңге болады дейді. Бір жылда неше теңге болады? Жылда неше теңге болады? Соны табамыз. Так, теңгесін табамыз бір жылда. Так, ол үшін ең оңай жолы 37.50.000-ды көбейтемін 5%-ға, бөлемін 100%-ға. Тура қолданып жүрген формаға сала саламыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Бар есепті түсініп, процентпен шығарып осы орындасаңыздар, есептің бәрі жеңіл болады. 5-ті 100-ге бөлетін болсақ 0,100-ден 5, пайызбен пайыз қысқарып кетеді. Мына жерде жай ғана сан қалады. Енді мына тұрған санды 0,100-ге 5-ке көбейтетін болсақ, онда бізде шығады. Так, шығады екен 187.500 теңге. Ал есеп біткен жоқ. Енді осы алғашқы бағасы мынау еді ғой, соған соны қосамын. Қосу, мынау теңгенің 5% жылдық есебінде мынанша теңге қосылады екен, да? Соны жалпы бастапқы сомаға қосып, жалпы теңге қанша болғанын шығарамыз. Бұдан 39.37500 теңге шықты. Яғни банкке салынған ақша бір жылдан соң осынша теңге болды. Жауап шықты. Әрмен қарай есеп 1130. Бұлда не дейді? Бұлда тік төртбұрыштың ұзындығын 20%-ға кеміді дейді. Так, тік төртбұрыштың ұзындығын А деп алайын. 20%-ға кемсе, яғни білесіздер оны сіздер 100%-дан 20-ны азайтам. 20%-ға кемсе, бір десе оны 80% деп жазам. Даже бұл 80%-ды мен қазір санға айналдырсам да болады. Санға айналдыру үшін 80%-ды 100-ге бөлем. Бөлігін алсам болады, немесе санға айналдырсам болады. Пайызбен пайыз қысқарады, 80 100-ге бөлсем 0,8 А деп алам. Себебі 20%-ға кеміді. Тік төртбұрыштың ұзындығы 20%-ға кеміді. Пайыз есебінен болғандықтан 0,8 көбейту А деп алам. Оның ауданы өзгермеу үшін бір жылдан соң, оның ауданы өзгермеу үшін енің неше процентке ұзарту керек? Яғни табу керек В пайызын. Ұзындығы неше пайызға ұзарту керектігін табуымыз керек. Ұзарту, яғни арттыруда ұзарту деген сөз. Ал шешуі қалай шешеміз? Бұнда есеп бірінші ауданы, тік төртбұрыштың ауданы осыған тең. Енді былай дейді. Қараңыздар. Біздер табамыз екінші ауданымыз өзгермеу үшін, екінші ауданда жазып қояйық. 0,8-ге тең болды, оның несі? Ұзындығы А 0,8-а, ал мынаны табуымыз керек біз. Яғни мынаны екіншісіне табуымыз керек, мына X деп қояйын. Осын табуымыз керек. Неше пайызға ұзаратындығын. Ол үшін аудандар өзгермесе, мына бірінші аудан мен мына екінші аудан теңестірем. S тең S-ке деп аламын. Формула бойынша
өзгермеу деген сөз теңестіру деген сөз. Ал енді жазам. А, Б тең, теңестіріп жатырмын. 0,8 А, Б, X деп қояйын. X ұзары табуымыз керек. Ал осыдан Б, X табатын болсақ, А, Б, мына 0,8 А екен, тең болады. Мына жерде А мен А қысқарады да, Б бөлінген 0,8 қалады. Так, сонымен мына жерде 1-ді 0,8-ге бөлеміз. Сіздер білесіздер, 1-ді 0,8-ге бөлетін болсақ, 1,25. 1,25 Б болады. Енді мен бұл 1,25-ті пайызға айналдырам, ол үшін 100%-ға көбейтем. Себеп бізге қанша процентке ұзарту керек деп сұрақ қойылған. Сол үшін пайызға айналдырам. 125% болады. Бұл 125%-ді 125%-дан азайтамын 100%-ды. Так, 25%-ға ұзарту керек екен. Так, жауабы 25%-ға ұзарту керек. Болды. Енін 25%-ға ұзарту керек екен. Так, әрмен қарай. 1131. Так, 1131 есепте бетеді. Райхан 145 санын 60%-ға арттырып, оның 25%-ын есептеп тапты еді. Так, 145 санды 60%-ға арттыру деген сөз, 100%-ға 60-ты қосу деген сөз. 160% болды міне. Енді 145 санының 160%-ын табайық. Бөлеміз 100%-ға. Бұл 145 болады, көбейтеміз 1,16-ға. Бұл 232 болады. Енді 145 санын 160-ға арттырған уақыттағы 232 деген сан шықты, 60%-ға арттырған уақытта. Енді соның дейді, осының дейді 25%-ын есептеп тап дейді бізге. Сол үшін 232 қазір есепте жібере салайын. 1,6-ға. 232, 232-ні көбейтемін 25%-ға, бөлемін 100%-ға. 232 көбейту 0,25. Так, 232-ні көбейтемін 0,25-ге. 58 деген сан шықты. Яғни 145 деген санның 60%-ын таптық, ол 232 екен. 232-нің 25%-ын есептеп таптық, ол 58 екен. Жауабы кітапта А саны 58 деп болған. Міне сол шықты. Так, 1138 есепке қарайық. Бұл түсінікті болса, енді 1138 есеп С деңгейдегі есептің біріншісін шығарып салайық. Бұтақтағы нарғазы гүлі дейді. Нарғазы гүлі раушан гүлінен 20%-ға кем дейді ғой. 20%-ға кем болса, біз яғни 100-ден 20-ны алып тастаймыз. Нарғазы гүлін 20%-ға кем. Так, 20%-ға кем болса, нарғазы гүлін раушан гүлінен 20%-ға кем болса, нарғазы гүлі деймізді, 100%-дан алып тастаймын 20%-ды. Сонда 80% болады. Нарғазы гүлі раушан гүлінен 20%-ға кем екенді, шықтымыз 80%. Ал енді әрмен қарай не дейді? Ал жасмин гүлі дейді. Жасмин гүлі нарғазы гүлінен 20%-ға кем. Мынау раушан гүлінен кем болса, раушаннан кем. Ал жасмин нарғазы гүлінен 20%-ға кем. 25%-ға, яғни 100%-дан 25-ті азайтып тастаймын. 75% болады. Ол нарғазы гүлінен кем екен. Жасмин гүлі. Ал енді бақтағы жасмин гүлі дейді. Жасмин гүлі раушан гүлінен неше процентке кем? Жасмин гүлі раушан гүлінен неше пайызға кем? Соны табуымыз керек екен. Шешуі. Так, нарғазы гүлі 80%-ды санға айналдырам. 0,8 нарғазы гүлі 0,8
x деп аламыз бұл жерде, себебі бізде жаңағы нарғазы гүлі болады, 0,8 бөлігіне тең екен, x деп аламыз. Жасминді тауып алдық 75 деп. Енді жасмин нарғазы гүлінен 75%-ға кем деді, 25%-ға кем деді ғой, ол 75% шықты. Сол себептен нарғазы гүлін 0,8x-ті көбейтемін, 75%-ға бөлемін 100-ге. Так, бұл тең болады. Қанша? 0,8x көбейту 0,175. Бұны көбейтетін болсақ 0,6x шығады. Бұл жасмин, Енді бұл жасмин кімнау? Жасминді тауып алдық. Ал енді нарғазы. Енді бізден сұрайды, бақтағы жасмин гүлі раушан гүлінен неше процент кем дейді. Яғни, мына жерде 0,6 бөлікті біз пайызға айналдыру үшін неше процент кем деген сен, бұны біз процентке айналдыру үшін 100-ге көбейтем, 60% болады. Енді қараңыздар. Раушан гүлінен, мынау жасмин гүлі раушан гүлінен 40%-ға кем болады. Себебі 100%-дан аламыз 60%-ды. 40%-ға кем екен жасмин гүлі раушан гүлінен. Бұл жауабы жасмин раушан гүлінен, раушаннан 40%-ға кем. Міне шықты жауабында. Әрмен қарай, келесі сабаққа дейін сау саламатта болыңыздар. Тіркеліп жаңағы колочологты басып қойсаңыздар, келесі сабағым өз шығып тұрады, содан қолдана бересіздер. Адасып кетпейсіздер басқа пәннен. Басқа математика пәннен адасып кетпейсіздер, басқа сабақтан. Бұл өте жеңіл түрінен қарастырып сіздерге шығарған формада, нұсқада шығарған түрлері бұл.